шприц гель дейді. Бұл шприц гель. Миомасы барларға Ішінде неше түрлі, былайша айтқан кезде, помогать етеді. былайша айтқан кезде женский проблемаларға, мужской проблемаларға, геморрой, гайморит, соның бәріне керемет көмектесетін нәрсе. Бұл ішінде неше түрлі шөптен мына гель өзі жасалынған. По-женски, мысалы, у кого киста, миома, мастопатия, соның бәріне керемет көмектеседі. Кәдімгі неғған кезде ішінде керек емес нәрселердің бәрін шығарады. Геморрой бар ма? Геморройға тоже так же жіберуге болады. Мынаны шешет тағын, мына жағында Аслады. мынаны итеріп, гельді кіргізеді. Во-первых, удобно бұл. Во-первых, удобно. Во-вторых, бұның лечебный эффекті вообще шикарный. Жаңағы айтып отырмын ғой, миома, мастопатия, жаңағы кисталардың бәріне, потом мұрында гайморит бар ма? Гайморитке шикарно көмектеседі, шикарно. Просто нужно шыдау керек кішкене. Ана неғаған кезде шөп қой қанша дегенмен қатты аштады да, кішкентайдан жіберіп, солай шыдау керек. И басты қатты опрокидывать ету керек та. Мен өзім лично сіңіліме сөйтіп көрсеткем. Диванға жатқыздым да, басын кәдімгі опрокидывать етіп, бияқа, чтобы мынау уже мына жақтың бәріне барсын. Гайморит деген мына жақтан басталады ғой бәрі де. Мына жердің бәрі сол пазуха ғой. Соған күшті көмектесті бұл нәрсе. И жаңағы геморрой, у кого геморрой, осыны тоже саласында. И жаңағы салфеткамыз біздің бамбуковый салфетка. Это бесподобная салфетка, бамбуковая салфетка. И алоэ гель бар бізде, алоэ гель бар. Мынаны саласында, мынаны буквально чуть-чуть сулап, жаңағы алоэ гель жағасында геморройға қойып қоясын, геморройға. Мынаны ішіне жібересің. Шикарно көмектеседі геморройға. Плюс еще соған очищение берем, да? Бізде алоэ гель дейтін бар, капсула дейтін бар. Соны қосып берем. Геморрой болған адамдар рахметін айтады ғой, рахметін айтады. Керемет көмектеседі.